Сәлеметсіңдер ме балалар? 2-ші сынып 43-ші сабақ. Достар, арнамызға тіркелуді ұмытпаңдар. 43-ші сабақ өзіңді тексер дейді. Екі таңбалы сандарды қосу және азайту жүздіктер дейді. Бірінші есепте сандарды салыстыр дейді. 6 мен 8 салыстыратын болсақ, бізде 8 артық. 6 ондық пен 6 бірлік. 6 ондығымыз 60 болады. Ендеше 60 артық. 8 ондық 8 жүздік. Бізде 8 ондығымыз 80, 8 жүздігіміз 800, яғни 800 артық. 60 пен 80-ді салыстырып тұр, 80 артық. 60 ондық және 6 жүздік. Екеуі де тең. 60 ондығымыз 600 болады. 800, 600. Бізде артығы 800. Екінші есеп. Есептеуді баған түрінде орында дейді. 63 мен 27-нің қосындысы. 3 пен 7-нің қосындысы 10, бірі ойда. 6 мен 2-нің қосындысы 8, ойдағы 1 мен 9. 100 пен 38-дің айырмасы 0. Бізде кіші сан 8-ден біз 1-ден қарыз аламыз. 10 болады. 10-нан 8 алсақ 2. Ал 0 санымыз бізде 9 санына айналады. 9-дан 3-ті азайтсақ 6 болады екен. Үшінші есеп өрнектердің мәнін тап дейді. Жақша ішінде жақшашылған 100 пен 25-ның айырмасы 75, 75-тен 35-ті азайтсақ 40. Екінші есеп 60 қосу, жақша ішінде 120 қосу, 12 қосу 18, 12 мен 18-дің қосындысы 30, 60 пен 30-дің қосындысы 90 болады екен. Келесі есеп 13 пен 17-ның жақша ішіндегі қосындысы азайту, жақша ішінде 24 пен 20-ның 4-дің айырмасы 20. 13 пен 17-ның қосындысы 30, 30 пен 20-ның айырмасы 10 болады екен. 60 қосу, жақша ішінде 12 мен 18-дің қосындысы 30. Оны айттық балалар. Жақшашылған 70 қосу 20, 90 болады. Азайту 15 мен 25-дің қосындысы 40, 90 мен 40-ның қосындысы айырмасы 50 болады екен. Әсінде жақша ішінде 600 пен 300-дің қосындысы 900. Жақша сыртында 500 пен азайту берілген. 9 пен 500-дің айырмасы 400 болады екен. Жақша ішінде 62 ондық пен 10 ондықтың айырмасы бізде 52 ондық болады екен. 52 ондықтан 22 ондықты азайтсақ 30 ондық болады екен. Келесі есебіміз 4-тің асы. Баған түрінде қате жазылған мысалдарды түзетіп жаз дейді. Оларды шығар дейді. Бізде 38 мен 42-нің қосындысы берілген. 8 мен 2-нің қосындысы 0. 10, 0 жазылады бірлігі. Ондығы бірі ойда. 3 пен 4-тің қосындысы 7, ойдағы мен 8. Келесі есеп 57 мен 36-ның қосындысы берілген. 7 мен жауабы 93. 13 болады, бір ойда. 5 пен 3-тің қосындысы 8, ойдағы мен 9. Келесі есеп 100 пен 65-тің айырмасы бізде 35. 100 пен 54-тің айырмасы 46. 47 мен 23-тің қосындысы бізде 70. Орындалу реттерін балалар жақсы білесіңдер деген ойдамын. Әсін қараңдар, енді бізде белгісіз санның орнына тиісті санды қоюымыз керек. Бұл жерде сан жоқ. Бізде бағанда 3 қосу 27 деп берілген. 3-тің алдындағы ондығы белгісіз. Біз жауабына қарау арқылы, жауабы бізде 100 деп тұр. Жауабына қарау арқылы біз 100-ден 27-ні азайтсақ 73 шығады. Солай есептеуге болады балалар. Келесі есебіміз 89 пен 46-ның айырмасы 70. Ал оқулықта 8 ондығы берілген, бірлігі жоқ. Келесіде есепте бірлігі берілген, ондығы жоқ. Яғни біз бұл есептің жауабын 43 деп есептедік. Үшінші есепте қосылғыштың бірінші қосылғышымыз бізде мүлдем берілмеген, бірлігі де жоқ, ондығы да жоқ. Екінші қосылғышымыз 25, мәні 76. Біз енді табу үшін
76-тан 25-ті азайтып алсақ, біздің жауабымыз 51 болып шығады екен, балалар. Бірінші соңғы есепте 1 жүздігі тұр, ондығы бірліктері белгісіз. Біздің азайтқышымыз 56, мәнінің 4 деген бірлігі ғана тұр. Біз енді бұны есептеу арқылы 100 екенін таптық, балалар. 5-ші есеп санды және әріпті өрнектерді құр дейді. Олардың мәнін тап дейді. А. 80 мен 26-ның айырмасынан 18-ді азайту дейді. Жақшасына 80 азайту 26, мәні 54, 54-тен 18-ді азайтсақ, 36 болады екен. Әсінде 65-тен 32 мен S-дің айырмасын азайту, мұндағы S 19. Ендеше 65 азайту 32 мен 19-ның айырмасы 13, 65-тен 13-ті азайтсақ 52. 6 өрнектерді салыстырып, 36 мен 16-ның айырмасы 22, 19 мен 26-ның қосындысы 45. Бізде 45 әрине артық. Келесі 69 мен 38-ның айырмасы 31, 80 мен 56-ның айырмасы 24, 31 артық. 54 пен 36-ның қосындысы 90, 100 пен 82-ның 18-дің айырмасы 82, 90 артық бұл жерде. 90 мен 54-ның айырмасы 56, 23 пен 39-ның қосындысы 62, әрине 62 үлкен. 7. Заңдылықтар қай жерде бұзылған? Қатені түзеп, дәптерге өрнектер тізбегін көшіріп жаз дейді. 1000 азайту 200, 900 азайту 200, 800 азайту 200, 700 азайту 200, 600 азайту 200. Бұл жерде бағана 700-ден 100 азайтылып қойған. Соны біз жөндеп 200-ге азайттық. Әсі 60 қосу 40 азайту 10 дейді. 60 қосу келесі 30 азайту 20. 60 қосу 20 азайту 30. 60 қосу 10 азайту 40. Бұл жерде бізде 10, 20, 30, 40 ондықтарға азайтылып отыр. Теңдеуді шеш дейді. Бізде 2 теңдеу берілген. X қосу 27 тең 100. Біз 100-ден 27-ні азайтамыз. 73, 70 қосу 27 азайту 100, 100 тең 100. Екінші есепте 72 азайту Y тең 46. Y тең 72 мен 46-ның айырмасы 26. 72 мен 26-ның айырмасы 46-да 46 екен, балалар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды, балалар. Келесі кездескенше сау болыңдар. Арнамызға тіркелуді ұмытпаңдар, лайк басып қойыңдар.